Қазақстанда жасы 18-ге дейінгі 80 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі бала өмір сүреді. Денсаулық және әлеуметтік даму вице-министрінің мәліметінше, балалар арасында жүйке жүйесінің бұзылуы жиі тіркеледі. Аутизмге шалдыққан балалар саны 1095. Жиын барысында премьер-министр мемлекеттік және тәуелсіз ұйымдарды осы мәселе бойынша өзара ынтымақта жұмыс істеуге үндеді. Өйткені аутизмді көпшілік психикалық аурумен шатастырып жүр. Мемлекет тарапынан ерекше көңіл бөлініп келеді. Оның ішінде қоғамдағы мүмкіндігі шектеулі балаларды әлеуметтік қорғауға үкімет және үкіметтік емес ұйымдар тарапынан тиісті жұмыстар атқарылды. Мен бүгін осы мәселелерді сіздермен бірге талқылау үшін арнайы кездесіп отырмын. Депутат Зағипа Балиева аутист балаларды көпшілік ортаға бейімдеу мәселесін алға тартты. Олай дейтіні, елімізде арнайы орталықтардың саны да көп емес. Аутист балаларды қоғамнан шеттете бермей, қайта бүлдіршіндердің ортасына қосу басты мақсат. Ерекше күтімді талап ететін бөбектерге көмек көрсету енді мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында қолға алынуы мүмкін. Бұл аутизм деген проблема өте күрделі проблема. Бүкіл әлемде 13%-ға жыл сайын көбейіп бара жатыр. Сәби дүниеге келген кезде 2 айлықта бірнеше симптомтан білу керек, білуге мүмкіндік бар. Аутизммен ауырған бала көзге қарамайды, эмоциясы жоқ, күлмейді. Сонда анасы одан қорықпай баланы алып психоневрологический диспансерге, не өзінің участковый дәрігерге, педиатрға барып, не психиатрға барып, бәрін көрсету керек балаларына. Раннее вмешательство. Если эта структура, эта система будет поставлена, то 60% детей с расстройством аутистического спектра будут включены в общеобразовательную систему. То есть они пойдут в школу. Значит, около 30%... Қазір елімізде психофизикалық дамуында ауытқуы бар балаларды ерте жастан анықтау үшін арнайы жүйе жасақталып жатыр. Бағдарламада аутистерге нормативтік база құру, санақ жүргізу және әлеуметтік медициналық реабилитация жүргізу қарастырылады. Ал бүгінгі жиында премьер-министр қазан айында мүгедек балаларды әлеуметтік қорғау мәселесі бойынша кеңейтілген жиын өтетінін хабарлады. Омаржан, Алматы телеарнасы. Пошли, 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 прыгай!